Таза Қазақстан акциясы жалғасуда. Курчатов қаласында жергілікті тұрғындар, сондай-ақ жасыл ел жастар отрядының мүшелері Ертіс өзенінің жағалауында санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізді. Игі шараға қатысушылар бұл қоршаған ортаны қорғауда маңызды жұмыстардың бір бөлігі ғана екенін атап өтті. Курчатов қаласына экологиялық жағдайына көп көңіл бөлінуде. Сондықтан қалада санитарлық тазалау мен абаттандыру жұмыстары ұдайы ұйымдастырылады. Бұл жолы белсенділер Ертіс өзенінің жағасында оны қалдықтардан тазарту үшін жиналды. Таза Қазақстан акциясы аясында жаңағы тек қана жастар ғана емес, үлкен және орта буынды, аға буын өкілдері барлығы қатысуда. Қаламыздың мекемелерінен әрбір мекемеге участоктар бөлінген болатын. Сол участоктар бойынша әрқай мекеме өздерінің тиісті жұмыстарын жасауда. Ол жерде және шөптерін шабу, қоқыстарын шығару, ағаштар егілді биылғы жылы жаңағы 3000 түп жас көшеттер. Белсенділер қаланың тазалығын сақтау, қоршаған ортаның ахуалы маңызды екеніне тоқталды. Өйткені жергілікті тұрғындардың денсаулығы мен Курчатовтың келбеті осыған байланысты. Біз жастармен арқашанда жұмыс істеуге дайынбыз, және жағалауларды тазалау ол жұмыстың бір бөлігі ғана болып саналады. Бұрынғыдан қарағанда біздің қаламыз тазарақ, және Ертісін жағалауында күнде қаланың ішінде жүрген кезде қаланың тазалығы жұмыс істелгені көрініп тұрады. Мы считаем важным внести свой вклад. Біз қаламыздың тазалығын сақтауға өз үлесімізді қосуымыз керек. Бұл біздің ортақ жауапкершілігіміз. Табиғат пен болашақ ұрпақ алдындағы парызымыз деп білемін. Біз арам шөптерді жұлып, оларды орақпен шабамыз, бәрін тырмамен жинаймыз, қоғамдық орындарды тазалаймыз. Акциясына Курчатов қаласынан барлығы 1700 текше метр қоқыс шығарылды. Белсенділер мұнымен тоқтамайтындарын атап өтті. Таза Қазақстан акциясы алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Аружан Тобеков, Ботагөз Дандыбай, Бақыткүл Қазиев, Анатолий Чернов, Семей телеарнасы.